аллергиядан айыққыңыз келсе құрма жеңіздер бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы құрма суыққа қарсы күресетін күшке ие сонымен қатар керемет антиоксиданттың рөлін атқарады оған қоса ісік ауруларының алдын алады құрметті көрермендер сіздерге отандық өнім сұйық сүрмені ұсынамыз соңғы кездері көзіңіздің көруі нашарлап көз ауруы мазалап жүрме көруі нашарлаған егдей адамдар үшін өте пайдалы өнім спортпен шұғылданатын жандарға да керемет ем хадистерден жеткендей сүрме көздің көруін жақсартып кірпікті өсіретіні және көздің жасаурауын тоқтататын білдірген қазіргі медицина сүрменің көптеген пайдалы жақтарын анықтап отыр көзді тазартатын емді қасиеті де бар күнара немесе аптасына бірнеше мәртеп қолданудың пайдасы басым қолданыңыздар тапсырыс беріңіздер халал өнім тапсырыс беру үшін төмендегі сілтемеге немесе экранда көрініп тұрған нөмірлерге хабарлассаңыз жеткілікті құрма адам ағзасы үшін қажет болатын барлық дәрумендер мен минералды элементтердің қайнар көзі медицина мамандары күніне төрт дана құрма жеп ағзаны мыс калий магний және селен элементімен байытыңыз деп кеңес береді оған қоса мына аурулардың алдын алуға ықпал етеді ағзаны қуаттандырады құрманың құрамы глюкозаға фруктозаға және сахарозаға бай бұл заттар ағзаны қуаттандырып күш береді майсыз әрі дәмді жеміс күні бойығы шаршауды басып бойыңызға сергектік сыйлайды сондықтан да жұмыстан шаршап тіршілік қажытып жүрсе құрма жеңіздер Мыйды оятады құрма мида болатын кез келген келеңсіз жағдайлардың алдын алады тіпті ұйқыдағы миды оятуға қабілетті жемістің құрамындағы заттар антиоксиданттың қызметін атқарады бұл зат өз кезегінде альцгеймер және деменция ақыл парасаттың кемдігі ауруларынан қорғайды іш қатуды болдырмайды мамандар үнемі іш қатып үлкен дәретке уақытылы бармайтындарға құрма жеңіз деп кеңес береді бұл кептірілген жемістің құрамында көптеген жасынық бар Әш қатуды емдеу үшін төрт тана құрманы суға салып бетін жауып қоясыздар таңертең жібітілген құрманы жесеңіз дертіңізден жолаты айғасыз. іштің өтуін өтеуінде тоқтатады ішек жұмысын жақсартады бұл жеміз еритін және ермейтін талшыққа бай оған қоса пайдалы мен қышқылын табуға болады бұл екі зат ас жүйесінің жолдарын жақсартады жұмысын жеңілдетеді әрі артық заттардан тазалайды қан аздықтан құтқарады ағзада темір тапшылығының орнын толтырады себебі құрма темір элементінің қайнар көзі ендеше күніне төрт дана құрма жеу арқылы қан аздықтан бір жолата құтыла аласыздар жүрек ауруының алдын алады құрма треглицеридтердің деңгейін түсіруге қабілетті ал бұл зат қан тамырға май жинамауға септігін тигізеді аталған жемісті үзбей жетіндер стресс күйзеліс ашушаңдық тоқырау сынды дерттен алыстайды көру қабілетін жақсартады құрма каротиноид затына бай егер сіз құрма жеуді күнделікті әдетке айналдыратын болсаңыз су қараңғылықтан сақтанасыздар аллергиядан айықтырады мамандар құрманың тағы да бір керемет қасиетін анықтаған болатын олардың айтуына қарағанда құрманы көп жейтіндерде аллергияның белгілері байқалмайды тіпті мезгілді аллергиялық ринитті мұрынның шырышты қабығының суық тиіп ауруын емдейді құрметті көрермендер видеоны соңына дейін көргендеріңізге алғыс білдіреміз денсаулығыңыз мақты болсын